Армысыздар, ассалауму алейкум, ардақты ағайын. Қазспорт арнасының тікелей эфирінде волейбол. Бұл 32-ші Қазақстан чемпионаты, ерлер командасы, 3-ші тур, Орал, Орал спорт кешені. Және бүгінгі ойын күніне жоспарланған 2-ші матч сіздің назарыңызда. Жетісу жастар, Ұшқын, Көкшетау командалары арасындағы ойын. Начинается эта встреча на подаче Жетісу жастар Умитнабиев. Иван Минаков подключает Мостова, который набирает первые очки. Это блокаут. 1-0 выходит вперед команда из Ахмонинской области. Жақсылықов тағы да жақсы. Скабин қайтарды. Иван Дмитрий Мостов. Бірінші аймақтан қазандыққа қарай доп. Ұшқын Көкшетауда. Тор үстіндегі талас. Нұрғали Қожатаев торға тейіп кетті. 15-13 Жетісу жастарының пайдасына. Артқа қарай Табалжанский, Нұрғали Қожатаев, тамаша тосқауыл, 25-22, бірінші партия, осылайша Ұшқын Көкшетау командасының пайдасына аяқталды. Партии, ну и начало. Смотрим. Нападать все, что Кукшетау. Минаков, Скабин сумел. Минаков будет просто скидывать, чтобы попытаться в защите этот мяч поднять. 1-0. Жетісу жастар выходит вперед. Бодро. Здорово начинают сейчас. Дәулет абайдың кезегі тойынға қосатын. Биек халықтатып тұр басырды. Қазір Асқатыпқа қарай. Фархат бірақ қарсылас. Дәулет абай қойған блоктан айласын асыра алмады. Рамазан Ахметов блок. Дәулет абай жетті. Илья Табалжанский ақырын асырған. Иван Минаков. Дмитрий Мостов қазандыққа. Шабуылда қазір Жетісу жастары. Мостов. Айбек Жақсылықов бірден соққы жасады әлі. Ойнау керек. Жетісу жастары тиянақты шабуыл жасады. Және екінші партияны аяқтады. Есеп бірде бір қадірмет көрермен. Екі партияның қорытындысы бойынша. Бірінші кезеңде Жетісу жастары 22-25 есебімен жеңілген. Екінші кезеңде 25-22 есебімен өз пайдаларына аяқтады.
Абай начинает, Минаков. Первый темп. Нет. Брейковый мяч. Жақсылықов закрыл 1-0. Впереди команда. Жетісу жастар. Өте мұқты асырды, Абай Дәулет. Мұқтаров асырып үлгерді. Бірінші қарқын Қожаты Айып және Тосқауылға шыққан Жетісу жастарының ойыншысы Тосқауылға тейіп кетті. Скабин қосқан Женіспай және партия аяқталды. Есеп 2-1 Жетісу жастарының пайдасына. Қадырменді жанкүйер. Егер бүгін Жетісу жастары жеңетін болса, шүпа еншілейтін болса, онда қайтадан Атыраудан 7-ші орынды тартып алады. 2-1 22-25, 25-22, 25-24 кезең күтеміз. Два-один. Жетісу жастар пока что впереди. И начинаем с вами смотреть за четвертой партией, где Иван Минаков, связующий команды, подает и начинает с брейкового мяча. Маркис Томин. Ошибся здесь на приеме. Абай. Таволжанский. Таволжанский. Хорошая подача. Жетісу жастар. И вновь с кабина закрыли. Атака со второй зоны. А здесь хорошо сыграл Мостов по 13. Павлодар мен есіл командасын ойыншылар дайындалып жатыр. Ау, бірінші қателік және 5-ші партияны көреміз. 2-2. Подача. Давай. 1-0. Жетісу жастар выходит вперед. Было прогнозируемо, потому что Ошин Кушетау играл на подаче. Скабин отлично подает. Набиев. Первый темп уже от Мухтарова. Нет, не забил второй номер. Не было, говорит, касания площадки. Смотрим еще раз. Мухтаров. Удар. Аут. Аут. Да, мяч не попал. И не задел там Нургали Хожатаев.
Да, да, так и есть. Правильное решение. Изначально так и приняли судьи такое решение, ну и оно и остается. Черкасов, блокаут. Матч аяқталды. 3-2 қадырменді жанкер Джитсу жастары командасы бұл маусымда 5-ші жеңісіне қол жеткізді. Бірақ оның өзін Виктор Ромашов тексеріп көрмекші. Міне, Черкасов ұрды. Соққыдан кейін доп бағанға тиіп кетті. Евгений еш тәртіп бұзған жоқ бұл жерде. Бірақ сонда да Сергей Казактың шешімін күтейік. 3-2 Жетісу жастарының пайдасына 22-25, 25-25, 25-25, 25-25, 15-12. Осылайша енді ертең 18-ші қаңтар күні Жетісу жастары демалады. Арғы күні Жайыққа қарсы кездесумен бұл турға нүкте қояды. Турнир кестесінде Жетісу жастары 7-ші орынға қайтып шықты. Ұшқын Көкшетау 15 ойыннан кейін бұл 16 ойыннан кейін бұл 14-ші жеңілісі. Мен Уалихан Қосанбаев және әріптесім Елдар Аманбаев сіздермен матч тамашалаған. Амандықта жолыққанша.